Ауыл қазақтың күре тамыры, дәстүр мен ұлттық тәрбиенің алтын бесігі әрбір ауылдың көркейіп гүлденуіне үлес қосу барша адамның міндеті. Биылғы жылды басты жаңалығына айналған саяси науқан халықтың назарында. Осыған орай саясаткерлермен қатар ел алдында жүрген азаматтар да өз пікірлерін ортаға салуда. Толығырақ келесі бейнематериалда. Халықтың 40% ауылда тұрады. Ауылдағы ауыз су мәселесі интернет желісінің нашарлығы мен жолдардың талапқа сай болуы басты назарда. Шалғайда орналасқан ауыл халқы кейде өздерін өркениет көшінен кенжелеп қалғандай сезінеді. Ал халықтың үміті мен сенімін арқалап, сайлауға түскен үміткерлер осындай қордаланған мәселелердің бір шетіне шығып, ауылдың әлеуметтік жағдайына баса көңіл аударса дейді қоғамның белсенді азаматтары. Жалпы ұлттың генофоны ол. Бүгінгі күнде ауылда, өйткені ұлттың негізін қалайтын, біздің қазақ ұлтының негізі бұл ауылдан шыққан қандастарымыз, біздер керек болатын болса. Мен бұл сайлаудан нені күтем? Бұл сайлаудан мен ауылдың халқының бірлігін күтем. Өйткені кезгелген сайлау қарама-қарсылық туғызуы мүмкін, кезгелген сайлау ауыл халқын екіге, үшке, әртүрлі топтарға бөліп жүру мүмкін. Кезгелген сайлау өзіміздің абай атамыз айтқандай белгілі бір қарама-қарсылықтар мен белгілі бір күрестер туғызу мүмкін. Бұрын соңды елге қызмет ететін әкімдерді жергілікті мәслихат сайлап қолдарына басқарудың тізгінін беретін. Бүгін елімізде тұңғыш рет ауыл әкімдерін халық өздері сайлайды. Айта кетерлігі кез келген сайлау саяси күштердің тартысын туғызары анық. Ал бұл науқанда ауыл халқының қырағылығы мен береке бірлігі әділеттің таразысына тартылмақ. Әрине, ауыл өзіміз ауыл азаматы болғаннан кейін ауылда дұрыс әкім болған әрине қалаймыз. Ауылда көптеген мәселелер, көптеген жаңа интернет мәселелері қазіргі таңда заманауи көп нәрсе интернетпен жастарымыз қазіргі таңда интернетпен жұмыс жасайды, сондықтан интернет мәселесінде шешіп басшылыққа жеткізсе ауыз суы тағы да біздің ауылымызда көптеген спорт мәселелері, спорт үйірмелерін ашса ауылды әр азамат сол ауылға әкім болып сол ауылды көтерсе сол сайланған азаматтарға көбірек спортқа көңіл бөлсе деген ниет білдірсе екен, жаңағы таланттың бәрі ауылда, сол талантты балаларды қалалық, облыстық уровеньдерге шығарсын деп тілеймін. Еліміз зайырлы әрі демократиялы мемлекет екендігін ескерсек, халық қалаулысын сайлау әркімнің өз еншісінде. Елмен етене жұмыс істеу алдағы уақытта жаңадан сайланған атқамінерлердің пәрменін көрсетпек. Мақпал Маратқызы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.